Облыста киіктің санын реттеу мәселесі әлі шешілмей келеді. Бүгінде олардың саны 1 миллион 318 мың басты құрайды. Төлдеуден кейін олардың саны 2 миллионнан асады деп күтіліп отыр. Негізгі мекен ету ортасы Казталов, Жәнібек, Бөкей ордасы, Жаңағала, Тасқала және Ақжайық аудандарын қамтиды. Бұл өз кезегінде жергілікті шаруаларға қолайсыздық тудырып отыр. Осы мәселелер бойынша бүгін облыс әкімінің бірінші орынбасары Ержан Балтаевтың төрағалығымен кеңес өтті. Облыс ғалымдарының биологиялық негіздемесі бойынша киіктердің оптималдық саны 500 мыңнан аспауы керек екен. Бірақ бүгінгі күні олардың саны 2 есеге артып отыр. Туындаған мәселені шешу мақсатында жұмыс тобы құрылып, киік санын басқару бойынша жол картасы әзірленді. Жәңгір хан атындағы Батыс Қазақстан аграрлық техникалық университеті және ғылым комитетінің зоология институты республикалық мемлекеттік кәсіпорны мен Орал киік популяциясын реттеу бойынша биологиялық негіздеме әзірленді. Осы орайда біздің ойымыз бойынша қалыптасқан мәселеді шешу бағыттар келесі. Киіктер мен олардың дериваттарын пайдалану жөнінде тиісті биологиялық негіздемені дайындау, Орал популяциясы киіктерінің санын тиімді әдісімен реттеу, киіктердің егістік, шабындық, жайылым жерлерге келтірген залаларын өтеу үшін тиісті әдістеме әзірлеу қажеттілігі туындап отыр. Былтырғы жылы Казталов, Жәнібек, Бөкей ордасы және Жаңағала аудандарының аумағында көлемі 657 мың гектар болатын Бөкей орда мемлекеттік табиғи резерваты мен Ащыөзек мемлекеттік қорығы ашылды. Оларда 78 маман жұмыс істейді. Резерват өз жұмысын бастап кетті. Су көздерін іздестіру жұмыстары да қолға алынды. Алайда қабылданып жатырған шаралар киіктердің теріс әсерін барынша азайтқанымен мәселені толығымен шешпейді. Ақбөкендер ауыл аймағына келіп, өткен жерлерінде шабындықтарды отап, ауыл шаруашылығына зор зиян келтіруіне байланысты шаруалар тарапынан наразылық та көбеюде. Мәселе киіктердің көбеюінде. Енді оны азайту күн тәртібінде өткір тұр. Біз қазір түйткілдің салдарымен күресіп жатырмыз. Осы жасалып жатқан жұмыстар не береді, нәтижесі қалай болады, біз соны білгіміз келеді. Сонымен қатар жиында егіс алқаптарына және жайылымдар мен шабындықтарға киіктердің таптауынан келтірілген залалды сақтандыру туралы да айтылды. Бүгінде киіктердің ауыл шаруашылық өндірісіне келтірілген залалды өтеу механизмі қарастырылуда. Жоба 80%-ға дайын, дейді мамандар. Что же касается методики? Әдістемеге келетін болсақ, оны дайындау үшін құқық туралы заңға сәйкес ауыл шаруашылық министрлігінің құзыреттілігі болу керек. Ұсынысымызды қазір қайта құрылған мәжіліске береміз. Әрі қарай жұмыс жүретін болады. Жол картасына сәйкес орман шаруашылығы және жануарлар дүниесі комитеті ағымдағы жылдың 28 ақпанынан халықаралық табиғатты қорғау одағының ұлттық сарапшыларымен ақбөкендердің популяциясын басқару мәселесін талқылады. Мамыр айында халықаралық сарапшылар осы жағдайды талдау үшін облысқа келуді жоспарлауда. Мамандардың тұжырымдамалары ақбөкендер популяциясын басқару жөніндегі биологиялық негіздемеге енгізілетін болады. Ажар Гүләлиева, Талғат Мұратбаев, Қалыбек Ақырап, Ақжайық телеарнасы.